Алло, критический ситуация, давайте бері қарай жақындандар, карантин. Жаңадан вирус бүкіл әлем бойынша таралып жатыр, тез келіңдер, мына жерде шекараны қоршалау керекпіз. Тез жаңалықтардан хабар беріңіздер. Бүкіл әлем бойынша карантин болып жатыр, тыныш қана көттерін қысып видео отырыңыздар. Ма братан, мынау не дейді? Еми, түсінбедім не дейтін, бірақ қазір көреміз, түсініп алайын дұрыстап видеоны қарап. Карантин дей ма? Тоқтаңыздар, күте тұрыңыздар. Бұл милиция. Тоқтаңыздар. Байт братан, кімсің сен? Көтінді айырып жіберу керек пе обязательно? Тоқтаңыздар, сіздер қаяқта, маска қаяқта вообще сіздерде. Қазір сотталып қойдасыздар. Егер маска болмаса, мынау масканы ала тұрыңыздар ескерту бойынша. Братишка, көтін қыз. 1-2 минут өткен соң. Қазір қатыныма звондап жүрейін, соған бару керек еді. Қатын, жотамны. Шекара жауып тастады ғой. Карантин болып жатыр, карантин. Ойбай, мынау қатыным айқайлап тастағанша маған барайын ба десем. Келесің ба, келмейсің ба, өзің білші, короче. Жотамны бас барамыз да, давай кеттік. Тоқтаңыздар, сіздердің маскаларыңыз қайда, маскасыз өтуге болмайды. Және құжаттар керек. Не дейсің, жотам, братан, не дейді мынау? Түсінбедім, короче, шешпесем спокойно сонда да. Короче, братан, алмаз керек па? Алмаз, дерзко, өте беріңіз, давайте кет. Көрдің ба, бас қалай проблемалар шешпесеу кереккенін? Тоқта, маскың қайда? Сенген маска сұрайсың ба? Короче, маскың орнына мынаны ала қойш. Оны анаяққа барып айттыр. Мынау коронавирустың арқасында ақшаға жамылып кеттім ғой мен. Бәлі мынау қуамай, мына ақшадағы ойған менсінбей алады ғой мынауны. Осыдан кейін мен алмаздарым ешкімге керек болмай қалды, және де мен кедей сияқты болып қалдым. Гандон, на колено только перед Богом. Ты мне нахуй не нужен. Тоқтаңыздар, әрі қарай өтуге болмайды. Тағы да маска керек па? Жоқ, маска менде болмайды. Қазір көтінді айрам онда. Бәттін аларға қана. 1-2 минуттан кейін. Көтім ай. Мәндар нубастар керек па? Маскасыз жүрмейіндер, енді вообще шекарада өтпейсін десіңдер. Мыналар мен женемде ойлады, опайды, Қасымда мотоцикл бар, баған алмазға болдым. Ал мынау немен естағы? Аэродроп дерзкі, ішінде не бар екен қарап көру керек еді. Қазір мынау машинаны жөндеп алып барып, анау мен братанымды алып кетіп, осы жақтан шығып бет салу керек еді. Соң қатынына барып қатыны базар жоқ тамақтар істеп қоятын еді ғой, соны жегім кеп тұр енді. Амалым жоқ, басқа қарным ашты. Так, ішінде не бар екен? Опа, ракетница, дерзкі, базар жоқ, қазір бәрін қырамын. Типа крутой сияқты мотоциклмен ұшып түсейін енді, давайте, сау болыңдар, мен кеттім, мына яқпен қашамын. Ракетница, базар жоқ, пайдалы екен. Оны істейміз. Енді мыналар маған жетіп алмас бұрын мен тез кетіп қалуым керек, айырып. Өзі жетіп алды ма, мен даже ойланып білгіргенде жоқпын ғой. Давайте енді, сау болыңдар, өздерін кінәлісіңдер. Мен машинам қандай дерзкет, базар жоқ қат жүреді ғой. Мына жақтан анау мен әлгі братаным келу керек еді, неғып бәрі келмеген. Или мен жатысып кеттім, или басқа повороттам еді. Что-то ұмытып қалдым, сонда да барып, ана яқты екінші көшенің поворотын қарап көрейінші. Не болып жатыр өзі? Ат, братуха, ат оларға не істейсің аяп? Атуатым, давай. Тоқтаңдар, а то менде атума тура келеді. Кетіп құрып бітсіне ол, короче, ата беріп поқу. Мына жаққа деріс клубтар бар екен, мынау не дауыста? Ой, бля. Миссия орындалды, мен не крутоймын. Бля, мыналар тағы да жіберді ма? Еще вертолетпен жібергенше. Жоқ. Братан, біз сен қорғаймыз, қорқпа. Қалықтап ұшып келемін, вертолет. Вертолетке жабысағансың ғой. Ястреб құлады, құтқарыңыздар. Ястреб маған қарай соқты, екеуміз де құлап бара жатырмыз. Мынау не дыбыстар? Вертолет келатқаншы. Жаным, ақыры келдің ба? Жан, келдім ғой ақыры қанша деген, мен айттым ғой келем деп. Жүрегім шыдамайды мен бұндайға.